Елімізде азаматтық авиацияның ИКАО стандарттарына сәйкестігін 64-тен 80%-ға дейін жоғарылату көзделіп отыр. Ол үшін алдымен отандық әуе компанияларын ИКАО-ның қара тізімінен шығару қажет. Бұл туралы Сенаттың комитет отырысында инвестициялар және даму министрінің бірінші орынбасары Жеңіс Қасымбек мәлімдеді. Айта кетейік, бұл тізімнен осыдан 2 жыл бұрын Air Астана компаниясы шыққан болатын. Ал жуырда ашылған Қазақ Air халықаралық талаптарға толығымен сай келеді. Әрі билеттер құны өзге компаниялармен салыстырғанда шамамен 2 есе төмен. Әзірге Алматы Астана бағыттарында қатынайды. Жақын арада Талдықорғанға да жаңа рейс ашылмақ. Сондай-ақ әуежайларда қайта жөндеуден өткізу жұмыстары да жүріп жатыр. Бір айдың ішінде біз Орал аэропортына реконструкциясын бітіреміз. Биыл Петропавловск жұмыстарды бастадық, ол келесі жылы бітіретін жұмыс. Астанада да биыл басталды, экспоның алдында реконструкция, жаңа аэропорт салынады. Сосын үлкен мәселе Алматы аэропорт бойынша қазір үлкен жиналыстар өтіп отыр. Осы жылдың соңына дейін шешім болады дейміз. Жаңа аэропорт салына ма, салынбай ма, осы мәселе бойынша қазір үлкен бір жұмыстар өткізіп отыр.